Баршаға ассалаумағалейкум. Желтоқсанның 6-шы жұлдызы. Біздің борт өткенде жаңбыр жауды, сонымен не істеді? Бет су болды да, мороз болған соң бет қатып қалды. Тас болып қалды. Сол астында шуалшан бар ма, өліп қалған жоқ па, соны көрейік. Жаңа жазда шуалшан өлмегенін білдік, енді қыста өле ме, өлмей ме, соны бір тексерейік, ә? Астында пар шығып жатыр. Шуалшандар жақсы, өлмеген. Бірақ қимылы аз екен. Жаңа жыбырлап жүру аздау. Бірақ барлығы тірі. Ешқандай қорқыныш жоқ екен. Тас болып қалған. Сондықтан ешқандай қорқыныштың қажеті жоқ. Енді ләж болса, әрине сәл бортты биіктеткен дұрыс. Өңірлерге қарай. Маған да бір уақыты тура келіп қалса, тағы бір 3 па 4 па муравей көң үстінен сала салу керек. Видео осындай қысқа нұсқа болды. Ұнаған болса лайк, комментарий, каналға подписка жасаңыздар. Саламат болыңыздар.